балда жаңа көпсердің бәрі құрметтеп сіздерге Күнсұлу Ермаханова, Әсет Бейсеуовтің ағалар әнін орындайды. Барлықтарыңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Алған грамоталарыңызды медаль құттықтаймын біздің. Сондай дата 2020 жыл, мың жылдары келетін жыл дейді. Әр қысымыздың семьямызға бақыт әкесін, деніміз сау болсын. Осы ынтымақшылықтарыңыз жалғастыра берсін, жалғаса бер. Ағаларымызға арнап, ағаларым деген әнді Мақсат Рахметтің сөзіне жазған Әсет Бейсеуовтың әнін орындауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі тұсаукесер әніміз.
кішкене өзгертеміз. Қазір біздің 5-6 округ бар, әр округтан бір адам шығып болса құттықтайсыздар, әр құттықтаудан кейін музыкалық әмірлер болады. Қазір сөзді Таусамалы округынан Садықанов Чекірбек аға береміз. Полина Постожиева, сіз музыкант номерге подход. Құрметті әріптесі, жаңа жыл құтты болсын, жаңа жыл жақсы келсін. Әр уақыт жаңа жылда жақсы ойлар, жақсы тілек қабылданады. Сондықтан сіздердің әрқашан қуанышта болуларына тілектеспін. Мынау мен бүгін Таусамалы округының атынан сөйлеп отырмын. Таусамалында 3000-дай пенсионерлер бар, зейнеткерлер. Солардың 60% пайызы осы аудандық ақсақалдар алқасының жұмысына қатысады. Белсене. Сондықтан оларға үлкен денсаулық тілеймін. Енді барлықтарыңызға қуаныш, бақыт, құт-береке тілей отырып, денсаулықтарыңыздың жақсы болуына, іштеріңіздің аман, көңіл-күйлеріңіздің жоғары болуына тілектестік білдіре отырып, мен жаңа бір болған жағдайды айттым келіп отыр. Осында біз кіріп келгенде мынау ақжаулықтан ағар қыз келіншектер кішкене бізден көрі жастар би-билеп жатыр екен. Мәдениет Кәркенұлы айтады, шіркін мына қыздардың билеуін қарашы домбыралып, белдерін қарашқанда жіңішке, өздерін еткен сұлу, сені таптырайын ба деп. Мәдениет, мен енді таныстырып не қаласың, енді танимын ғой бір сыпырасын. Десе де, дегенмен барып таныстырсам жақсы болады ғой, зиян келмейді ғой деп жатыр. Менің жасым қазір ол қыздармен мыңбыралық билейтін шақта емес. Мен осы күні кеше 83-ке толып, 84-ке кеттім. Әлі бірақ көңілім жас, жүрегім соғып тұр. Сондықтан сол мыңбыралған бикештердің биін көріп, жастық шағым есіме түсіп кетті. Баяғыда болған әңгіме ғой бұл жастық кезде. Ол кезде біздің бала кезімізде аула-аулда би алаңы дейтін болатын. Соған кезде ақын жиналып жастар биді. Сол кезде болған оқиғадан көрінісі. Би кетті, бір қарындас билеп кетті, қарады отты көзбен түйреп кетті. Ауылда шаңғылап өскен маған биледі ешкім биді үйрет кетті. Би кетті, бір қарындас билеп кетті, қарады отты көзбен түйреп кетті. Бір жігіт торсық шеге бүйреп кетті, әлгі қызды қараңғыға сүйреп кетті. Қарағайлы ауылдық округінің мен Бекежан Данбаевқа сөз береді. Әлбетті.
мына ақсақалдар ұйымының мүшелері, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жоқ, мына ескі жол, былай ойласақ, бәрімізде ескерді ғой дейм. Ескі жол ескер, жақсы бір өзінің ниетіменен мына ауданымызды бүкіл Алматы қаласына белгілі болып, және бүкіл басқа да облыстарға белгілі болып, мына ініміздің арқасында, және жаңағы келініміздің арқасында, атымыздың арқасында осындай биік нәтижеге жетіп отырмыз. Атпен соның ішінде, осы ауданның ішінде қарағайлы болып, осы ауылдың мына алатау бөктерінде барлықтарыңыз білесіздер, халқы қазақ, ұйғыр, түрік. Қазақшылығы өте жоғары. Ал енді мына жаңа жылдарыңыз құтты болсын, ескі жыл ескі келді, жаңа жыл енді бәріңізді жарылқасын. Отымызға бас қосылсын. Жақынымызға бас қосылсын. Жақынымызға жақын қосылсын. Мына жаппақылда дүбірлі той болсын. Ұзақ құмыр батылыңызға жақын болсын. Алтынның әмірменен мына артымыздағы үрімі тақтықтыңыз. Мына мына жерде 80 жылға келді деп жатыр. 80 жылғы уақытта орта жасты естіп қалды. Себебі мына дүниеде бұл ата-бабамыз айтып кеткен екен ғой, шіркін үрім бұтағымызға Amare quanta bello e
рахмет. Құрметті ағайындар, келесі сөз Тасболат округінен Айбар Жақсылыққа беріледі. Құрметті замандастар, мына келе жатқан жылдарыңызды, мынау қазір округқа беріп отырғанды менің көз алдымда осы аудан құрылғанда ардагерлер советінде құрылды. Одан мына келіп бізді бес округқа бөлді. Бес округтың басшылары осы болып отыр. Бәрі ауылға ал енді сонда басында біз бір бір бастығымен бір бір помощнигімізбен бір 10-15 адам едік. Аудан құрылғанда қаншалықты үлкен проблемаларды шештік бірінші әкімменен. Енді қазір қарасаңыз мінекей аудан өсті, ардагерлер советі өсті, залда сыймай отыр. Залдың сыртында да 100-ге жуық активистері бар. Сан салада дәл қызмет етіп жатыр. Ал енді мынаның бізге келетін болсам, мынау Тасбұлақ пен Тау жолы деген өздеріңіз білесіздер. Дачный участок. Ол дачный участокты қаланың қалпына келтіру деген енді өздеріңіз білесіздер. Үлкен қалай өзгерістер болды. Біз осы қарасайдарымен айтысып жатып, осы 5-6 үй көшіп жерін бергізбей, сол жерге ардагерлердің күшімен бірінші әкімнің активті қатысуына байланысты үлкен парк соқтырдық. Біздің ардагерлердің үлкен жемісі бұл. Ол парк ауданда, қалада жоқ. Инновационный парк, технологиясы өте күшті. Оның 4 бөлімі бар. 10 жасына дейін балалар ойнайтын, одан кейін амфитеатр бар, футбольный площадкасы бар, басқа да атрибуттары бар. Миллионға жуықтан паркте қазір бүкіл ет демалады. Рахметін айтып жатыр. Сол парктің спорт және мәдениет тірлігінің бәрі басқаратын мінекей Әсет деген інілеріміз. Әсет, біздің сол ардагерлер советі құрған парктің барлық мәдени жағын басқаратын жігіт. Өзімен тікелей байланысты. Ал енді мінекей енді осы замандастарыма айтатыным, осы жаңа жылда сіздерге үлкен денсаулық тілеймін. Жақсылығымен келсін жаңа жыл. Әр уақытта осы ұйымдасқан тірліктеріміз, ортамыз таусылмай, келешегімізде одан да көбейе берейік. Бір бірімізге деген ынталығымыз сүйіспеншілігіміз бер уақытымыз арта берсін. Жаңа жыл бізге құт береке әкелсін.